Ауыл партиясы республика күніне орай агрономия саласының 200-ге жуық маманын марапаттады. Олардың арасында тек ауыл шаруашылығы емес, сонымен қатар білім беру, денсаулық сақтау, өнеркәсіп, мәдениет және спорт саласының үздіктері бар. Олар еңбек ардагері медалімен ауыл шаруашылығы саласының үздігі және денсаулық саласына қосқан үлесі үшін төсбелгілермен, бірқатар министрліктің құрмет грамоталарымен марапатталды. 25 қазан егемендік жариялаған республика күні, соған орай мемлекет басшысы біраз еңбек озаттарын құрметтеді, мемлекеттік үлкен наградалар берді, құрмет орден, парасат орден, медальдар. Біздің мынау ауыл партиясынан 200-ге жуық қазақстандықтар мемлекеттік наградалармен қоса, ведомстволық наградаларға қоса 200-ге жуық наградталды. Сон бүгін келді.